Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақтармен таныстырып өтейін Ақтөбе Дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығының директоры Нұрбол Орынбасарұлы Бекмағамбетов мырза және елбасы медалінің жобасының облыстық аймақтық үйлестірушісі Дәрмен Қанатұлы Қапыс мырза. Студиямызға қош келдіңіздер, мырзалар. Саламатсыздар. Біздің бүгін қозғайтын әңгімеміз қысқа уақыт бар. Енді сол қысқа уақыттың ішінде осы ел үміті деген бастауы жөнінде. Бұл енді тұңғыш президентіміз Назарбаевтың 2019 жылдан бері қолға алынған осындай жақсы бастамасы бар. Бұл негізінен мынау шет аймақтардағы, шет ауылдардағы зерек балаларды жарыққа шығару, яғни соларды таныту, соларға мүмкіндік беру, иә. Мынадай біз орталықтарда, облыс орталықтарындағы зияткерлік мектептерде көбіне ол балаларға жол ашылмай жатады, сол балаларға осындай мүмкіндік, жақсы мүмкіндік беріліп отыр. Осы ел үміті бастамасының негізінде қазір жақсы-жақсы жобалар жүзеге асып жатыр екен. Сол жобалар жөнінде біздің тұрғындарымызды таныстырып өтсеңіздер, бірі білсе, бірі білмей жатқан шығар, ауылдағы балалар көрсін, ата-аналар көрсін, балаларын осындай жобаларға тартсын деген ниетпен сіздерді шақырып отырмыз. Сөз кезегі Нұрбол Орынбасарұлы өзіңізде, бастап айтсаңыз. Қайырлы күн, әрине шақырғандарыңызға рахмет. Әрине баршылыққа осы баста елімізді түсіндіріп кетейік. 2019 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осындай бастаманы ұсынған. Бұл бастаманың басты мақсаты ол жастарды, жас таланттарды, дарынды оқушыларды анықтау, оларға қолдау көрсету. Және де бұл бастама, ел үміті бастамасы Нұрсұлтан Назарбаев қорының қолдауымен іске асырылады. Ал іске асыру, ол ел үміті бастамасының жобаларын іске асыру Елбасы Академиясы корпоративтік қорына жүктелген. Енді жобалардың өзіне келсек, бірнеше жобалар бар. Оның алғашқысы ол 1000 балға ұлттық зияткерлік олимпиада. Ол 5-6 сыныптарда осы ауылдық мекендерде тұратын оқушыларға арналған олимпиада. Бұл олимпиаданың нәтижесі бойынша мысалға осы соңғы 2 жыл бойы 13151 оқушы қатысқан, оның 356 оқушысы екінші кезеңге өтті, оның ішінде 68-і жүлдегер атанды, оның ішінде осы 9 оқушы қазіргі таңда біздің дарынды мамандандырған мектептерде оқып келе жатыр. Олар емтихансыз түсті. Яғни бұл жобаның нәтижесі бойынша еліміздегі физика-математикалық физмат мектебі, және де осы білім инновация лицейі, және де осы дарын мектептеріне емтихансыз түсуге мүмкіншілік береді. Және де осы 2021 жылдың қараша айынан бастап тағы да бір жоба іске қосылып жатыр. Ол бірге оқу жобасы. Осы 1000 бала олимпиадасының нәтижесі бойынша, және де осы ауылдық аймақтарда отбасы жағдайы төмен, көп бала отбасыларды да қамти отырып, 588 балаға осы 588 баланы қосып отыр осы жобаға. Жоба бойынша бірге оқу дегеніміз ол онлайн мектеп. Еліміздің ең үздік ұстаздарын шақыра отырып, оқушыларға интернет арқылы аптасына сабақтар беріледі. Аптасына 5 сағат, 2 сағат ағылшын тілі, 2 сағат математика, және де 1 сағат қазақ тілінен. Және де басты ерекшелігі әрбір оқушыларға дербес өзінің көмекшісі ретінде тьютор беріледі. Мысалы, сабақтарына ден қойып, тексеріп, көмектесіп отырады. Бұл жоба қай уақытта басталды? 2021 жылдың қараша айында. Және де осы ағымдағы жылдың қараша айында келесі бір жобамыз басталып жатыр. Ол қабілет деген. Қабілет жобасының басты мақсаты ол осы 21 ғасырдың құзыреттіліктері деп аталатын 4 тағыты бар. Ол креативтілік, сыни ойлау, коммуникативтілік және де коллаборация. 4К. Осы құзырлықтарды балада анықтау, және де келешекте осындай кәсіби көмек көрсету психологиялық баланы
баланың осы дағдыларын анықтау және де оларға келешекте осы дағдыларды қалыптастыру үшін және де ары қарай дамыту үшін көмек беріледі. Нұрбол Орынбасарұлы, 21-ші ғасырдың құзыреттілігі жөнінде айттыңыз, е? Бұны енді қарапайым тұрғындар, ата-аналар білмеуде мүмкін, бұл не деген сұрақ туындайды осы жерден? Әрине, оны атап өту керек. Мысалы, ол заманның талабы. Мысалға, егер ескі мысалы, мектеп системасын қарасақ, ол жерде ескі мектеп системасында мұғалім деген ол жалғыз ресурс болып табылды. Мысалы, қазіргі таңда осы интернеттің дамуымен осы ақпарат деген өте көп, өте ауқымды, мысалға. Сол үшін мектептің функциясы сәл өзгерді. Яғни, тек қана балаға ақпарат беру емес, керекті бір дағдыларды қалыптастыру керек. Және де дағдылар мысалы өте көп, және де ең адамдарға осы жастарға ең маңыздысы деп аталған осы бір әлемдік тенденция осы төрт құзыреттілікті айтады. Біреуі креативтілік, креативті ойлау, сосын критическое мышление дейді, ол сыни ойлау, және де коллаборация, және де коммуникативность, яғни баланың сол ұжымда жұмыс істей білуі, және де ортаға бейімделуі, мысалға. Енді осы қабілет жобасы бойынша Елбасы академиясы еліміздегі ең үздік психологтармен бірге жұмыс істей отыра осындай тестті дайындады. Осы тест. Сіздің аузыңызда бұл жобаға неше жастағы балалар тартылды? Бұл жоба негізі ауқымды өзі, бірақ та осы жылы тек қана 10-11 жастағы балалар ғана қосылып отыр, бірақ та келешекте 5 жастан 18-ге дейінгі балалар қамтылады. Іріктеу қалай жүреді? Іріктеу дегенде бұл айтып кетейін, қабілет жобасы жалпы осы онлайн жаңағыдай интернет веб-сайт арқылы жүзеге асырылады. Балаға интернет керек. Қалаған құралғыдан кіре алады. Смартфон болсын, планшет болсын, үйдегі компьютер болсын. Елбасы академия.кз веб-сайтына кіру керек. Сол жақтан бала тіркеледі. Ол жақта өз номерін тіркейді, оған SMS хабарлама келеді. Сол тіркелгеннен кейін жаңадай кез келген жерде сол тесттен өтеді. Ол бірінші етап, келесі етапта мысалға жергілікті, оның ішінде біз Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығы, біз осы қабілет жобасы үшін 3 психолог және де 2 IT маманын жұмысқа алдық. Және де жалпы 10 әдіскерлерімізді Алматыға апарып оқыттық осы жоба бойынша. Біздің жаңағыдай психологтар сол тесттің нәтижесі бойынша олар жазылады біздерге. Және де біз оларды өз орталығымызда қабылдаймыз. Және де психологтарымыз, жаңағыдай ата-анасымен келуі мүмкін бала, психологтарымыз соның нәтижесі бойынша жаңағыдай кеңестерін береді. Балдарға қандай дағдылары, қандай икемі бар, оны қалай дамытуға болады, қай жағынан баланы ашу керек. Енді бұл жерде мәселе бар. Біз енді облыстың орталығының өзінде кейде мысалы ғаламторға қолы жетпей жатады. Мысалы біздің саяжайларда осы онлайн сабаққа қосылған уақытта біз білдік, осындай проблемамыз бар екен. Көп балалар сабақтарын оқи алмай жатты. Ал сіздердің бағдарламаларыңыз ол шет ауылдардағы балаларға арналған дейміз. Сіздер мониторинг жасап бір жұмыстар жүргізіп көрдіңіз бе? Жалпы қолжетімділік қалай болады? Бұл жерде тағы атап айту керек. Осы жоба үшін біз арнайы бөлмені жабдықтап жатырмыз компьютерлермен. Егер үйлерінде мысалы ондай мүмкіншілік болмаса, олар әрқашан біздің орталығымызға келіп жаңағыдай арнайы бөлмеде сол емтиханнан өтіп тестін жазып ары қарай тапсыру психологтармен жұмыс істей береді. Енді бағдарламамыз аяқталмай тұрғанда біз Дәрмен Қанатұлына сөз кезегін берейік. Елбасы медалі жөнінде бізге айтып өтсеңіз. Жалпы елбасы медалі жобасы туралы сіздерге кішкене толық мәлімет бере кету мақсатында. Жалпы елбасы медалі жобасы
біздің жас өспірімдердің, жастардың, яғни 14 пен 29 жас аралығындағы жастарды қолдау мақсатында жасалынған жоба. Яғни бұл жерде негізгі мақсаты ол жастарымыздың өзін-өзін дамыту арқылы, яғни қоғамдық әлеуметтік өмірге белсене қатысу. Яғни өздерінің біздегі елбасы медалі жобасында қазір сіз айтқандай, біздің ата-аналарымызға қатысу, жалпы Ақтөбе өңірінің балаларына, оқушыларына түсінікті болу үшін бұл жоба ешқандай, бұл жоба олимпиада емес, бұл жоба бір проект емес, жарыс емес. Бұл жобаның мақсаты баланы өзімен өзін жарыстыру. Яғни бала ынталандыру. Балалар бұл жерде бір-бірімен жарыспайды, олар тек өзінің, яғни ерік-жігерімен күреседі десе болады да. Яғни күнделікті, яғни бізде елбасы медалі жобасында үш бағыт бар, үш деңгей бар. Алтын деңгей, күміс деңгей және қола деңгей. Одан кейін сол бағыттардың ішінде жаңағы орындалуы тиіс деңгейдің ішінде бағыттар бар. Жеті бағытымыз бар. Олар спорт, дарын мен дағдылар, кітап оқу бағыты, еріктілік бағыты, ұлттық мұра бағыты, туристік саяхаттар бағыты және де еңбек өтілі. Осы жеті бағыт бойынша біздің қатысушыларымыз өзін өзін дамытатын болады. Және де бұл біздің жобаны нәтижелі аяқтап шыққан баланың. Бұл марафон секілді ұқсайтын жоба? Дұрыс айтасыз. Негізінде бұл қарасаңыз үлкен бір челлендж, яғни үлкен бір марафон ретінде алып қарасақ болады. Бір жағынан балалар сұрауы мүмкін, ата-аналар да сұрауы мүмкін. Ол бұл жоба не береді жалпы балаға? Мысалы, бір алдына мақсат қояды бала, соған жету керек. Әр бағыт бойынша, яғни спорт, кітап оқу, дарын бойынша. Жас шамаларына шектеу қойылмаған мектеп оқушыларына? 14 жастан басталады, және 29 жас аралығына дейін. Бірақ Ақтөбе өңірінде 14 пен 18 жас аралығында мектеп оқушылары мен колледж студенттері қатысады. Олардың медальға лайықтылығы қалай анықталады? Яғни біз жаңағы әр деңгейдің өзінің уақыт шектеулері бар. Мысалы, қола деңгейін алатын болса, қола деңгейінде 6 ай бойы бала өзін-өзін дамыту керек болады. Жаңағы 7 бағыттың 6 айдың ішінде орындап бітіреді, бірақ қазіргі таңда пандемияға байланысты туристік саяхаттар мен еңбек өтілі тоқталып тұр. Қазіргі таңда тек қана 5 бағыт бойынша жұмыс жасайды қатысушыларымыз. 6 ай бойы өзі осы бағыттар бойынша өзін-өзін дамытады. 6 айдың нәтижесінде біз олардың жұмыстарын белгілі бір комиссия, тәуелсіз бір комиссия жиналықталып, сол комиссия олардың жұмыстарын тексеру арқылы баланың нәтижелі орындап-орындамағанын тексереді. Алдын ала тіркелу керек. Ол баланың өз-өзімен жарысып жатқанын сіздер білулеріңіз керек. Иә, әрине. Балалар алдын ала біздің жобаға қатысу үшін өтінім береді. Өтінім бергеннен кейін біз әр балаға жеке-жеке тәлімгер тағайындайтын боламыз. Әр баланың бақылаушы. Бақылаушы дегенде біздің неме айтқанда тәлімгер болады. Ол балалардың әдістемелік көмегі көрсетті, қолдау көрсетті отырады балаларға. Және жобаның басынан аяғына дейін сол тәлімгерлер балалармен жұмыс. Биыл жоба қай уақытта басталып, қай уақытта аяқталады? Жоба биыл март айынан басталды. Март айынан бастауын алды, жылдың соңына дейін. Желтоқсан айына дейін болады. Түсінікті. Енді аз көп болса да біз ақпарат беріп өттік деген ниеттеміз біздің көрермендерімізге, егер қызығушылық болып жатса, қайда хабарласу керек? Қысқаша мәлімет берсең. Әрине, қабілет жобасы бойынша qabilet.elbasy.kz веб-сайтында, және де сол веб-сайтта ішінде колл орталықтың нөмірі бар. Барлығы да тегін, емтихан, тест, колл орталыққа телефон шалу барлығы да тегін. Сол жерден қосымша ақпарат біле алады. Және мына Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік орталықтың мекенжайын айтып жіберсеңіз, мүмкін барып білгісі келетін шығарсыз ма? Әрине, біздер Гришина көшесі 1. Осы мекенжайда орналасқанбыз. Әрине, енді бүгін мынау ақпаратты толық сіңіріп үлгере алмай қалған азаматтарымыз болса, көрермендеріміз болса, осы мекенжайларға хабарласып, өздеріңіз барып, мына азаматтардан ақпарат ала аласыздар. Енді бүгін біз мүмкіндігіміз жеткенше, уақытымыз жеткенше ақпарат бердік сіздерге. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығының директоры Нұрбол орынбасарұлы Бекмағамбетов мырза және елбасы медалі жобасының Ақтөбе облыстық аймақтық үйлестірушісі Дәрмен Қанатұлы қатысты.
Жақсы мырза, бүгінге осы, амандықта жүздескенше. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.